Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға ертең, 20 қазанға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Жылы сөздерден аулақ болыңыз, өзіңізді қалай сезінетіндігіңізді айтудан тартынбаңыз. Сонда сіз оның орнына қанша алатындығыңызды көресіз. Торпақ. Бүгін торпақтар жұмысқа дайын болу үшін көп уақыты кетеді. Бүгін сіз өзіңізді жиі тыңдауыңыз керек. Мағынасыз қарсылықты болдырмау үшін бақылауда болу керек. Егіздер. Бүгін егіздердің әрекет ететін уақыты. Өз көңіл күйін жасайды. Жаулармен ойнаудан қорықпаңыз, сәттілік сізде. Шаян. Бүгін көп адамдар жиналатын жерде демалыңыз. Өйткені дәл бүгін сіздерге осы керек. Өзіңіздің рухани дамуыңызға уақыт табуға тырысыңыз. Арыстан. Демалыс туралы ойланғаныңыз дұрыс болар еді. Өйткені бүгін қандай эмоциялар жетіспейтіндігін және оларды қайдан алуға болатындығын сезіне аласыз. Бикеш. Бүгінгі адалдық пен табандылық көп ұзамай өз жемісін береді. Егер біреумен кездесу керек болса, сыпайы болыңыз. Таразы. Бүгінгі күні таразыларға қауіп қатерге байланысты әрекет етуге рұқсат етілген. Өйткені нәтижесінде сіздің іс әрекетіңіз ақталады. Сары шаян. Кешке жалғыз қалғыңыз келеді. Бұл сіздерге жаңа күш береді. Сондықтан жалғыздықтан бас тартпаңыз. Мерген. Көңілді музыка көңіл күйіңізді көтереді. Сондықтан сүйікті әніңізді тыңдаңыз және бар дауыспен айтыңыз. Материалдық құндылықтарға деген жеңіл көзқарас шығындарға әкелуі мүмкін. Тау ешкі. Өмірде баяу, бірақ сенімді түрде жүзіп жүрсіз. Көздеріңіз сиқырлы жарқылға толады. Қажетті адамдармен ортақ тіл табуға тырысыңыз. Су құйғыш. Бүгінде сіз әртүрлі үлкен сөздер мен уәделерге құлақ салудың қажеті жоқ. Олар жартылай ғана рас болып шығуы мүмкін. Балықтар. Отбасыңызбен өткізуге болатын керемет кеш. Бүгін балықтар сағатпен достасуы керек. Әйтпесе олар шынымен қажет болған уақытта уақыт жетпей қалуы мүмкін. 20 қазанға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Жұлдыз жорамал.